Мен Атырау облысында осы арадан 300 шақырым жерде кішкентай ауылда дүниеге келдім. Бірақ 5 жасымда Алматыға көшіп кетіп, 5 жастан 25 жасыма дейін сонда тұрдым. Соңғы 4-5 жыл осында, Атыраудамын. Бұл үлкен мүмкіндіктер қаласы. Сондай-ақ, бұл қалада шешімін таппай тұрған мәселелер де көп. Қалада халыққа, экологияға зиян тигізетін өндірістер көп. Оның үстіне қала экономикамыздың, еліміздің қозғаушы күші екенін де түсінем. Алайда мұнда тұратын адамдар туралы да ұмытуға болмайды. Мұнда 300 мыңнан астам адам тұрады. Өкінішке қарай, әлде қандай жағдай бола қалса, олар ешқайда кете алмайды. Сондықтан менің мақсатым да міндетім де осы қаланы едәуір қауіпсіз, экологиялық жағынан тазарақ, адамдар үшін жайлырақ ету деп білем. Міне, мамыр айында орната бастаған контейнерлеріміз осы. Қала бойынша 65 дана орнаттық. Алдағы 2-3 айда 300-ге жеткізбекпіз. Бұларды орнатқан кезде жұрт алдымен қуанды, бірақ қоқыстың бәрін осында әкеліп тастай берді. Пластик бар, пластик емесі де бар. Тіпті сүттің қорабында пластик деп осында тастайтын. Кейін біртіндеп кіреберістерге хабарландыру ілдік. Жұртқа түсіндіріп айттық, содан кейін жұрт бөліп тастай бастады. Міне, біздің қоқыс тастайтын орынды көріңіздер. Стандарт қоқыс жәшігі осы. Ал мынау біз ендіруге тырысып жүрген қоқысты бөліп жинайтын контейнерлер. Авангард шағын ауданына бара жатырмыз. Онда пластик жинайтын контейнерлеріміз орнатылған. Қазір соларды тазалап әкетеміз. Бүгінде жұрт бұл мәселеге бей-жай қарамайтын болған. Өйткені пластик жерде жатып шіріп біткенше 500 жыл өтеді. Әзілханмен әлеуметтік желі Facebook арқылы таныстым. Бастапқыда ақы төленбейді деп бірден ескертті. Жігіттер, басында біраз қиналамыз, түсініңдер, қолдау көрсетуге тырысыңдар деді. Одан барлығы бас тартып кеткен. Мен ғана оған сендім, өзімізге сендім. Қазір міне, ақырындап жұмыс басталып келеді. Мен бұл мейрамханада аспаз болып жұмыс істеймін. Ал мына жерге пластиктің бәрін тастаймыз. Құтылар, полиэтилен қаптар. Бұрын осының бәрін қоқысқа тастайтынбыз. Қазір ыңғайлы болды. Бар жағынан ыңғайлы. Бізге де, экологияға да жақсы. Міне, престелген пластик құтылар. Жазда өте көп жиналған. Қазір оншалықты көп емес. Мынау біздің контейнерлерден жинап алғанымыз. Мынау пресс машинамыз. Осында бәрін пресстейміз. Айтпақшы, өзіміз шығаратын жабдықтар туралы айтып едім ғой. Біз пластиктен шатыр жабындарын шығармақпыз. Ал мынау көлік бамперлері. Оларды қазір бөлшектеп, үлдір бұйымдармен қосамыз. Бұлардан шатыр жабыны және тротуар тақтайшалары шығады. Ұстанымымыз ақырғы өнімді осында, Атырауда жасау. Бизнесмен ретінде әлі табыс таба бастаған жоқпыз. Бірақ бір артықшылығы бар. Былтыр мен биылды салыстырсам, құйылған инвестиция көлемі 30 есе артқан екен. Былайша айтқанда, былтыр миллион теңгеден сәл астам құйылса, биыл 32 миллион құйылыпты. Қазір контейнерлерге ақша салып жатырмыз. Бұларға шамамен 5 миллион теңгедей кетеді. Оларды алдымен орнатамыз. Содан кейін қоқыс жақсы жиналу үшін ауылдарды аралап, халықпен сөйлесіп, бәрін үйретіп, интернетпен ақпарат жіберіп, радио, телевизия арқылы пиар жасау керек.
Жұма деген қызметкеріміз бар. Қала сыртында айына 25-30 мың теңге төлеп, үй жалдап тұрады. Содан кейін оған: "Бізде жұмыс істесең, менің ауылымда шағын үй бар, сонда тұра бер, жұмысың да қасыңда болады" дедім. Қысқасы, оған көмектесіп тұрам. Мынау менің үйім, жұбайым Мүслима. Ол менің бар идеяма үнемі қолдау көрсетіп отырады. Әзілхан екеуміз 5 ай табыссыз жұмыс істегенде біраз қиналдық. Әдеттегідей несие бар дегендей, үлкен қызымыз 11-ші сыныпты тәмамдап жатқан. Оның мектеп бітіру кеші бар. Соның бәрі сәл қиындық туғызды. Ол кезеңнен де өйтіп-бүйтіп өтіп кеттік. Келешектен үміттіміз. Өйткені қоқыс ешқашан таусылмайды. Мынау қаланың қоқыс тастайтын орны. Шамамен 30-40 гектар. Жыл сайын мұнда 120 тоннадай қатты тұрмыстық қалдық тасталады. Көріп тұрғандарыңыздай, бәрі ашық жатыр. Жануарлар шашып тастайды, жел ұшырады. Күн температура ауысуы бар. Осының бәрі экологияға зиян. Мынаның бәрі осында шіріп жатады. Бір кездері мұнда сиырлар жайылып жүретін. Мына пластикті жеп қаншасы арам өлді. Білесіз бе, бұл Атыраудың ғана мәселесі емес. Бұл бүкіл дүние жүзіндегі мәселе. 1812 жылы әлемде 1 миллиард адам болыпты. Қазір 7,5 миллиард. Ал енді жыл сайын қанша қоқыс шығатынын елестете беріңіз. Ресми статистикаға сүйенсек, Қазақстан бойынша шамамен 5 миллиард тоннадай тұрмыстық қалдық жиналыпты. Соның қайта өңделетіні 2-3% ғана. Бұл тым аз. Негізінен қоқыстың бәрі ашық жатады. Сосын өрт шығады. Былтыр мына қоқыс 31 рет жаныпты. Қала әкімдігіне ұсыныс жасадық. Тіпті министрдің өзіне ұсыныс жасағанбыз. Испаниялық инвесторлар бар. Олар қаладағы қоқысты қайта өңдеуге қаражат құюға дайын. Жылына 120 тонна қоқысты өңдеп, одан электр энергиясын, жанармай алуға болады. Газ, отын, көмірсутек, жылу энергиясын. Салем, достар. Менің атам Диего. Есімім Диего, Испанияданмын. Маған бұл ел қатты ұнады. Мұнда даму мүмкіндіктері бар екенін, жобалар жасауға болатынын көрдім. Өзге елге қарағанда мұнда әлем үшін көбірек пайдалы нәрсе жасауға мүмкіндігім бар. Осында қайтып келіп, жасыл энергетика саласында жобалар жасауға талпынып жүрмін. Технология тұтастай пиролиз жүйесіне негізделген. Бірақ бюрократия салдарынан біз тек 5% рентабелдік көріп отырмыз. Процесс былай жүреді. Қоқыстың бәрі 40 атмосфера қысым және 800 градус температуралы камераның ішіне салынады. Сөйтіп, пластиктің доңғалақтардың құрамындағы органикалық материал недәуір жеңілдеу заттарға, яғни сұйық отын мен газға айналады. Алынған газда құрылғыны қыздыру үшін сондай-ақ қала мен тұрғындардың қажеттіліктеріне пайдалануға болатын жылу мен жылу энергиясын өндіретін генераторларды қуаттандыру үшін пайдаланамыз.
жерді қалай қорғай алатынымызды және сол істі экономикалық жағынан қалай тиімдетуге болатынын ойлап табу керек. Бұл да бизнес, тек жасыл бизнес. Сөйтіп Атырауда ортақ жоба жасауды ұйғардық. Бұл экологиялық тиімді жоба. Өйткені мұндай зауыттар қазір Еуропада, Америкада экологияға аса жоғары талап қойылатын елдерде салынып жатыр. Міне, жаңа контейнерлермен тәжірибе жасап жүрміз. Жақында бүкіл қала бойынша 400-дейін орнатып тастаймыз. Осы жұмыстың бәрін іске қосқанда, ай сайын 15-20 тоннадай пластик жинаймыз деп жоспарлап отырмыз. Барынша ыңғайлы, арзан әрі жеңіл нұсқасын іздедік. Бұлардың салмағы ауыр емес, шамамен 15 килограмм. Екі адам оп-оңай көтеріп кете береді. Лық толған контейнердің өзінің салмағы 40 килограммнан аспайды. Екі адам оны қапқа аударып салып, көлікке тией алады. Ал тапсырыспен алдырсақ, 3-4 есе қымбатқа түсіреді. Кейде осы мен не істеп жүрмін деген ой келеді. Тыныш қана бір кеңседе айлығымды алып отырар едім. Мына жерде шаруа бастан асады. Содан кейін, әлі күнге дейін бас тартпасам, қасымда қолдау көрсететін, сенім білдіретін адамдар барда жұмысты жалғастыра беру керек дейм. Жер бәрімізге ортақ. Мұнда бәрі бір-бірімен байланысты. Жер шарын сақтауымыз керек. Әйтпесе кейін оны кімге мұра қалдырамыз? Мына дүниеге бекер келмеген шығармын деп ойлаймын.